Үш адам шахмат ойнады. Әрқайсысы екі партия ойнаса, барлығы общий қанша партия ойналды? Үш адам шахмат ойнады. Иә. Каждый екі партиядан ойнады. Общий сонда қанша партия в общем было сыграно? Мынау екеуімен ойнайды, мынау екеуімен ойнайды. А, жоқ. А, түсіндім енді. 12. Жоқ. Аз ба, көп па? Алтыдан аз ба, көп па? Алтын аз? Екі, бес, төрт, Үш. бір. Егер алты мысық алты тышқанды 6 минутта ұстаса, бір мысық бір тышқанды қанша минутта ұстайды? И соңғы сұрақ. Үстелдің үстінде алты карандаш бар. Олардың екеуі көк, екеуі қызыл және екеуі сары. Солардың арасынан екі бірдей түсті карандаш алғыңыз келсе, кем дегенде қанша карандаш алу керек? Қанша дедіңіз общий? Общий алты. Төрт. Иә, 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 дұрыс.